сұрақ намазды қалайша пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам оқығандай етіп оқимыз жауап намаз оқушы адам оқиын деп тұрған намазын міндетті түрде ниет етіп оны жүрегімен анық етуі қажет әрі егер ол парыз не нәпіл намазға тұрса ол қайда болса да жүзін қыблаға қарату керек ол намазды тұрып ал егер тұра алмаса отырып ал егер отыра да алмаса онда жамбас жатып оқиды содан кейін ол аллаху акбар деп намазын тәкбірмен бастайды әрі осы орайда назарын сәжде жасайтын орынына қаратып тұрады және тәкбір айтқан кезде не одан бұрын не одан кейін екі қолын не құлақтарының не екі иығының тұсына дейін көтереді тәкбірден кейін ол оң қолын сол қолы алақанының сыртына қояды Әре ер адам мен әйел кісі осыда бірдей содан кейін ол пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи уассалям сенімде түрде жеткен истифтах дұғалардың кейбірін оқиды әрі олардан, Содан кейін ол минайтанраи бисмиллахи рахманир рахим деп ізінен әл фатиха сүресін оқиды әрі әл фатихадан кейін басқа бір сүрені оқу сүннет болып табылады сүрелерді оқып болған соң ол кішкене үнсіздік сақтайды да сосын екі қолын иықтарының немесе құлақтарының деңгейіне дейін көтеріп тәкбір айтады содан кейін ол руко жасап екі қолын екі тізесінің үстіне бармақтарының араларын ашып тізелерін алақандармен қысып ұстағандай етіп қояды да арқасын түзу ұстап басын арқасымен бір тегістікте теңейді ал екі шынтағын екі бүйірінен алыс етеді ол рукухта тынышталып тұрып содан соң субхана Рабби раббиәл Азим» деп айтады әрі осы сөздерді үш немесе одан көп рет қайталау абзал болады рукухта айтылатын шариғи бекітілген басқа да зікірлерді айту мұстахаб болады содан кейін ол рукухтан бойын тік түзейді әрі түзелу барысында егер ол намазда имам немесе жеке орындаушы болса Лиман хамида деп айтып осы орайда екі қолын иығының немесе құлақтарының тұсына дейін көтереді содан кейін ол тік тұрып әрбір сүйегі өз орнында тұрақталғанға дейін тыныштық сақтап екі қолын кеудесіне қояды да осындай тұрған кейпінде имам болса да жеке өзі оқушы немесе имамға ұйып оқушы болса да раббанә уәләкәл хамд деп айтады сосын ол тәкбір айтып екі тізесін қолдарынан бұрын жерге қойып сәжде жасайды ал егер бұл оған қиын болса онда ол қолын тізесінен бұрын жерге қойып сәжде жасаса да болады сәждеде ол екі алақанын ашқан әрі саусақтарын бір біріне қосып оларды қыблаға қаратқан күйде алақандарына сүйенеді әрі алақандарын иықтарының тұсына қояды немесе құлақтарының тұсына қойса да болады ол екі шынтағын жерден көтеріп ұстайды әрі мұрны мен маңдайын екі тізесін және екі табанын жерге орнықтырады және табандарын бір біріне қосқан күйде саусақтарының ұшын қабылаға қаратып тік тұрғызып ұстайды әрі осылайша ол сәжде жасалатын барлық мүшелеріне яғни маңдай мен мұрынға екі алақан мен тізелерге және екі табанның бас жағына сүйенген күйде сәжде жасайды әрі сәждесінде субхана раббиәл алә деп айтады Әр осыны үш немесе одан да көбірек рет қайталаса бұл мұстахаб болады сәждеде айтылатын шариғи бекітілген басқа да зікірлерді айту құпталады әрі сәждеде көбірек дұға етуде сауапты істерден саналады өйткені бұл дұға қабыл болатын халдерге жатады сосын ол тәкбір айтып сәждеден басын көтереді де барлық сүйектері өз орындарына келгеніне дейін тынышталып отырады сосын ол астына сол аяғын төсеп оның үстіне отырады да оң аяғының саусақтарын қыблаға қарататындай табанын тік тіреп қойып екі қолын екі санының және екі тізелерінің үстіне қояды осылайша ол осы отырысында роббиғ фирли роббиғфирли деп немесе роббиғфирли уархамни уәхдини уаразуқни уаәфини уажбурни деп немесе екі сәжденің арасында айтылатын басқа бекітілген зікірлерді айтады содан соң ол тәкбір айтып екінші сәждені жасайды да онда дәл біріншісінде істеген нәрселерді істейді егер ол сәждеден бас көтеріп екінші рәкағатқа тұрғысы келсе онда тәкбір айтады ол сондай ақ кейде екінші ракаатқа тұрудан бұрын екі сәжденің арасындағыдай кішкіне отырса да болады әрі бұл әл истираха отырысы деп аталады ал егер ол мұны істемесе де еш айыбы жоқ әрі бұл отырыста дұғада да айтылмайды содан кейін ол екі тізесіне сүйеніп тік тұрып екінші ракаатқа ауысады ал егер бұл оған қиын болса онда жерге сүйеніп тұрса да болады екінші ракаатта ол бірінші ракаатта жасаған нәрселерді жасайды тек бірінші ракааттағы намазды ашатын истифтах дұғаларын оқымайды әрі екінші ракааттан соң ол тәшаххудқа отырады әрі тәшәххудта ол екі сәжденің арасындағы отырыстың үлгісімен отырады сосын ол оң алақанын оң санның және тізесінің үстіне оның оң білезігінің соңы санның үстінде болатындай етіп одан алыстатпай қояды және ол сол алақанын сол санымен тізесінің үстіне жайып қояды ол оң қолының саусақтарын түгел жинақтап бас бармағын орта саусағының үстіне қояды ал кейде оларды шеңберше етеді әрі сұқ саусағымен қабыла жаққан нұсқап құдайшылыққа ишарат жасайды сосын ол осы отырысында ташахудты оқиды содан кейін егер намаз үш немесе төрт ракаттан тұратын болса ол үшінші ракаатқа тұрады әрі тұрып жатып екі қолын иықтарының немесе құлақтарының тұсына дейін көтерген күйінде аллаху акбар деп айтады әрі екі қолын бұл жоғарыда айтылып кеткендей кеудесінің үстіне қояды содан кейін ол тек әл фатиханы оқиды. әрі егер ол бесін намазының үшінші немесе төртінші ракаатында кейде тағы бір сүре оқса, мұның оқасы жоқ әрі ол үшінші ракаатты орындап болған соң төртінші ракаатқа екінші ракаатқа көшкендей етіп көшеді төртінші ракааттан кейін ол соңғы тәшаххудқа отырады да онда дәл бірінші тәшаххудта жасаған нәрселерін жасайды тек оларда ол тәуаррух деп айтылатын оның сол жіліншігі жерге жайылған ал екі аяғы да астынан оң жаққа шығарылатын әрі осы орайда сол аяғы оң аяғының саны мен жіліншігінің астынан өткізілетін және оның оң аяғының табаны жерге тік тұрғызылып саусақтары қыбыла жаққа бағытталған үлгіде отырады содан кейін ол тәшаххудпен пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам салауат оқиды содан соң төрт нәрсенің кесірінен аллахтан пана тілеп былай дейді аллахумма инни ауузу бика мин азаби жаһаннам уа мин азабил қабр уа мин фитнатил махияя уа мамати уа мин шарри фитнатил масихи дәжжал содан соң ол өзіне дүниесі мен дінінде пайдалы нәрселерді сұрап дұға етеді кейін ол оң жағына оның жүзінің ағы көрінетіндей бұрылып әссәләму алейкум уа рахматуллах деп және сол жағына да дәл солай сәлем беріп намазын осымен аяқтайды